Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа, Маңғыстау облысының әкімі Ноғаев Мырзаға, Қазмұнайгаз бастығы Мағзұм Мырзағалиев Мырзаға, өсті жұмысшыларының ата-аналары, бауырлары, жұбайларының атынан үндеу. Өсті жұмысшыларының ереуілдеп тұрғандарына бүгін 44-ші күн. Қыстың көзі қырауда сырқыраған сары аязға қарамастан, суықта сұраған талаптарының орындалуын сұрап тұр. Жұмысшылар қара бастарының күйін күйттеп тұрған жоқ. Арттарынан ерік келе жатқан бауырларының болашағының жарқын болуын ойлап отыр. Осы тұрған 500 жұмысшының ата-анасы, балалары, бауырлары, жұбайлары тілек талаптары орындалсын деген үмітпенен жолдарына сағына қарап отыр. Әділ шешім болады деген үміттеміз. Қазақстан Республикасының халықтың жағдайын ойлайтын, мұң-мұқтажын сұрайтын тірі жан жоқ. Президентіміз, премьер-министрлер, халықты еңбек және әлеуметтік қорғау министрлері, тіпті аудан ауыл әкімдері де бұл мәселенің шешімін табуға ниеттеніп, тым құрыса жұмысшыларға келіп сөйлесіп жатырған жоқ. Бұл мәселенің шешімін кім береді біздерге сонда? Халықтың мәселесін шешіп бере алмайтын болса, орындарын босатсын. Халықтың арқасында креслода отырғандарын ұмытқан. Егер де жұмысшылардың талаптары орындалмаса, біз жұмысшылардың ата-ана, бауыр, жұбайлары әкімшілік алдында бейбіт шеруге шығуды тоқтатпаймыз. Біздің де сабырымыздың шегіне жетті. Азаматтардың талаптарын орындалуын талап етеміз. Талап етеміз, ағайын. Талап етеміз. Ha, далада 44 күннен бері далада аш жоқ, су жоқ. Семьясымен жырақта далада жатқан балдарымыздың талабы орындалсын. Тезірек шешімін беріңдер. Соған мына тұрған әке шешелері тұрмыз далада. Талап орындалмаса өйтіп тұра береміз. Тезірек шешілсін. Ал осы барымызда тұрған өткенде айтылды. Осы азаматтардың бес ойылда тұрған базарын әке шешесіміз. Осы үш талабың орындалса, біз Тоқаевың бар, Смайловың бар, әкім Ноғаев бар. Солар енді орындаған жақсы көреміз. Аяқтарынан сыз өтіп тұр ғой базар. Ол емес мәні. Не қарап тұр, өздерің базарын тұрса көзі көрер едім. Бұл тұрғанына міне өткенде алтыда кешірімсе келіп осында келіп өткенде тұрып кеткенбіз. Соның жалғасы мынау, енді міне бүгіннен бастап орындалмайтын болса балдардың тілегі біздерде тұрамыз осылай болып. Мына бес тоғыз мекемесінде тұрған жігіттердің талаптары орындалсын деп соларға тілекші болып келіп тұрмыз. Қазақ елі, мына жоғарыдағы басшылар, мына бес тойыл жігіттерінің тұрғанына қыстың күні 44 күн болды. Енді осы жігіттердің талаптары орындалсын. Біздің азаматым бар мен сол жерде. Талап орындалсын енді. Тұрған балдардың ата аналарымыз, балдарымыз үшін тұрмыз. Мына жоғарыдағы ұлағозы мен жоғары адамдардың, басшылардың балдардың тілегін орындаған қалаймыз. Олардың бір тездетіп орындасын. Біздің енді сол тілегіміз сол енді балдарын қойған бір екі үш тілегі екен, сол үш тілегін орындасын.